Йоу, барлықтарыңызға сәлем достар, сіздермен бірге бұл мен Ринко. Чё там, қалайсыңдар достар? Достар, короче, бүгінгі видеода срочно видео. Достар, короче, мен бүгін YouTube House-қа арнайы достар, сіздер үшін келдім достар. Комментке жазыңыздар, дейлинг видео, дейлинг видео. Вот достар, короче, бүгінгі видеода дейлингге соғамыз достар. Вот, короче, ана жақта тұр, не істеп жатыр? Короче, достар, бүгінгі видеода киімімнен қарап тұрғандай, мен, короче, мэр болып, в общем, осы ауыл менікі ғой енді, мэр болғаннан кейін, бүгін, короче, Дейлинді, в общем, қатайып, менсінбей, в общем, қана далаға шығарайық, үйіне кіргенім ұят шығар енді. Так, мә саған сындырдық. Ести ме екен? Қайсы сен? О, естіді, так, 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 жақта тұрайық. Блин, бал шықты ма? Естідім екен. Ей, жақсы. Ну, естімедім, әне, тоқта. Мә. Мынау точно естіді. Қайсысың е? Ей, айғайлама. Айғайлаймын. Кімсің сен айғайлайтын? Шықшы далаға. Айғайлаймын. Бейбішсің. Сен менің ауылыма келіп алып маған әңгіме айтқың келіп тұр ма? Ей, сен мен кім екенімді танисың ба өзі? Ойбай, достар, мен өзіме пранк ұстайын деп отырмын, не зат? Ей, короче, мен ауылдың жаңа әкімі, короче, мэрі боламын, в общем, танысып қой, а так. Бас сағаты ма, мэр деген қалада. Е, мына қолымдағы сағатты көріп тұрсың ба, ә? Сенен қымбат тұратын ау. Алиэкспресс деген 1800 рубль тұратын сағат қой. Короче, ауылдар неғып сасық, короче, ауылға четко ремонт жасату керек. Не на үй? Қандай үй мынау? Көрейік. Шыр біздің вообще кіруге хақым жоқ. Мэрмін. Ой, документін көрсетсін. Так. Мэрсің ба, мэр емессің ба, документін көрсет. Как, күте тұр, документін қаяқта еді? Сосын мэр болсаң, әркім үйіне кіріп шыға беру дегенге емес. Басты сағатымыз шықты. Күте тұр, ей, қазір. Мен саған дәлелдеймін ғой. Так, достар, ойбай, қағаз, қағаз, қағаз. Шықпа, сенікі. Мэрмін деп кіріп шыға бересің ба? Ей, қазір сәл-сәл күтші. Мен бір бәлем таппай жатырмын. Так, о, міне. Таба алмаймын. Короче, мынаны оқыма. Мерің қалада, өзім қалаға арнайы барып, короче. Жат, мына ручкамен жазып бергенсің ба маған? Ручка емес, кәдімгі печать қойып, қараса өзіңді ұстап. Енді мэр болсаң болады, не біздің үйге сұрамай кіретін кімсің? Короче, мен мэрмін, мен жаңа мэр, менің мінезім сен, сен кімсің маған қатаятын? Жынсың, бұл менің үйім. Короче, мэрмін деп кіріп шыға бересің. Ауылға бүкіл, короче, бәрін мынаны сызып мэр болсаң, мына жөндет ауылды. Сызып тастау керек. Сенің үйіңнен бытын шығарамын, мынаның өріне дәу қылып баня соқпасам қазір. Құры бол жерде документ бар, мына жерде жеселдер қаяқта? Сен одан мына жолды дұрыстап алып, қотыр-қотыр болады. Қисық уже, мынаның бәрін дұрыстау керек. Мынаның бәрін уже бәрін есеп тастап, не таңау? Бұғашын шығарып тастау керек, мынаның бәрін, короче, лишний нәрселердің бәрін. Сен бір жерде қотыр жолыңды дұрыстап алшы. Короче, сен аузыңа байқап сөйле, әйтпесе мен сені қазір ауылдан қуамын, мен көріп тұрсың, әшкейім бәрі сенен қымбат, мэрмін мен. Ойбай, мен сенен көп табатын шығармын. Ойбай, мен мэрмін. Сен білесің ба, мына жердің арқасында шығар ақша тауып отқан, мен сені мына жерде қуып жіберсем, бомжовать етіп жүресің ертең қалада. Короче, басымды ауыртпа, арта әңгіме керек емес, үйіңе бара бер. Именно етпеймін, потому что бәрінің документтері менде, бәрі заңды. Боссың, короче, бара бер үйіңе. Ой, боссың деп қой, сенен біреу сұрап тұрғандай. Сосын мына тереземді жөндеп беріп кет. Жөндемесең ше? Тереземді сындырып. Мен сені қазір ауылдан қуып жіберемін, қазір ше, шпиондарымды шақырамын. Мә, жыламашы ал, мә. Мен сенің үйіңе кіріп, қазір бәрін бытшын шығарсам, чё там, ал не істейсің ал? Мен ауылдың мэрі ретінде, мен саған любой нәрсе істеуге заңды ол бәрі. Любой нәрсе істеп кете аламын мен сенің ауылыңа, білесің ба? Шық, құры. Короче, мына қара, мына компьютер, не мынау, ой. Жаймас сенікі, нормально. Бытшын шығарып, қара, мына, мына сен. Сен басың істемей ма? Сен қатайғаның қалай екен? Мен саған ғана қатаюым керек. Сен кімсің мынау менің қасымда? Мэр болсаң, сен ауылдың мэрі шығыпсың. Короче, динамит қайда ана? Үйді полный жару керек болды. Сервердің админі мен екенін ұмытпа сен, бауырым. Сервер болғанда, бұл ауыл болмаса серверіне мәні де жоқ қой, сен білесің бе? Бе? Өш! Өләш! Уш, достар, чё-то, ну, көнбейтін сияқты ма өзі қалай? Не істеп кеттім, не көрдім? Тоқта. Так. Тағы өзіміз көріп қаламыз. Что мені баговать етіп кетті ау деймін. Так, все. Е, мынау жынды екен ғой, Дейлин. Достар, мынаны алдау қиын. Так, қаяқта? Короче, сен олай ойнама, аяқтың бәрін жарамын қазір сен. Олай. Кімсің сен? Содан. Мә. Мә, чё там? Бұл қате болды енді. Жайма сенікі, мэрім деп басқа шыға беріп. Мә, мә. Е, мал. Ауылдың бәрін жарам қазір. Бұл ауыл менікі енді, сен білесің бе? Ата берме. Атқаннан тым шықпайды менде. Креатив, чё там? Өшіріп тастай алатын шығармын. Мен ауылдың мэрімін, қазір сен соттатып жіберемін, даже білесің бе? Сен ауылдың мэрісің, мен сервердің админімін, сен басың істемеймін. Сен админ болғанда мен мэрімін, чё там? Короче, мына жақ. Мэрің не қылай? Бер бер. Короче, басымды ауыртпа. Жарма, сен басың істемей ма? Жарам мен. Мә, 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 мә. Сен ауылдың мэрін тынамайтын кімсің? Құтырғансың ғой сен, мэрмін деп өйтіп. Мә, мә. Ал чё там, ал чё там, сен мэр ше, таяқ жейсің менен. Ал чё там, не істей аласың? Чё там, чё там? Ей! Ей, мынау достар, мынау Дейлинді алдау қиын вообще. Алла мэр болып келіп, хотя бы ауылды жөндеудің жарып жатқан. Достар, не істеймін, не істеу керек? Давай, не деймін, не видим, жоқ, не видим. Короче, тут бірінші кешірім сұрайық. Тролль ету керек. Дейлин, мэр, мен мэр ретінде, короче, не істеймін, кешірім сұраймын бұл. Неғып? Мен өз қателігімді түсіндім. Ал чё там? Қойшы. Жолдың бәрін, короче, реттеп, осы мэрдің ісіне кірісу керек, короче. Сен бастадың ба мен мына үйімді жөнде? Мен сағат берейін ба саған, керек па? Сағатын беріп, үйім жөнде. Мә. Үйім жөнде, мен саған бас істемеймін. Жарайды, мақұл, жөндеп беремін ғой, сен менің үйіме жүрсей. Кеттік. Жөнде ана статуяны. Каз, жүр, менің үйіме. Бәрін жөндейсің ба? Жүрсей. Видеоға түсіріп алдым мен сені жап жүрген. Жүрсей. Короче, 10 жылға кетесің. Ит па? Короче, мына ойынды ойнай тұрсай сен. Ит емес, бен ол. Мына білесің бе, мына компьютерді қаншаға сатып алдым? Кеше бұл флештің үйі. Қайда флеш мына компьютерді өзің ойнаттың? Қарасы, кірсе. Ойнап көрші бірінші. Жас бала көріпсің ба мен? Жоқ, ойнасай, ойнап көрсей, мә, отырсай, дым істемей, қорықпа. Сен қосылып тұрған да жоқ қой. Қосылып тұр, ойнай бер, Как келем, ой, далаға шығып келейін, короче. Отыра бер. Ойнай отыра бер, итпен. Атың кім еді? Бен ба? Анаған қарай. Так, достар, короче, ин, бытын шығарына қараңдар. Пранкті көкесі осы болады деді, достар. Так, үйінің жан-жағының бәрін динамитпен қоршап, короче. Паң-паң, үйінің бәрін быт шығарып тастау керек қой, сосын көреміз енді. Кімді кімге қатаятынын. Бірақ сосын соңында енді пранк деп айтамыз, енді ренжіп қалмасын. Өткенде де бір пранк ұстап кеткенмін, ауылыма қайтқам. Мә, мә. Ебадан үйде не болды? Так, так, чё там, Дейлин? Қалай, болып жатыр ма? Кім мұнда видеомонтаж? Мал? Сен бала сөз түсінбейді екенсің, ә? Атпа, тоқта. Ой, ё-моё, атып тастай берді. Достар, гейм модқа өтіп алайын. Мал! Үйін көрді ғой. Қинаймын ба, көресің. Ой, так, все, творческий өттік. Кім екенін ұмыттым. Қаяққа қашасың, бері? Тоқта, тоқта. Үйіңнің басы шықты, бәрі мені өлтіргеннен кейін не істейсің бәрі, жынды ма? Қуат жебеймін ба? Жоқ. Мен ауылдың мэрі ретінде, короче, мен сені ауылдан қуып жіберуге правам бар, чё там? Давай. Вау, бә. Өлдің ба? Все. Так, достар, короче, мына үйінің бәрін жарып тастадым енді. Дейлин, короче, не істейміз енді мына аяқта? А? Мен мэр ретінде мен тыңдамадың. Не істеймін оны қазір мен қалаға кетем. Сөйтіп қалаға кетем. Барып мына акиматқа сенің мына полный жабған видеоны көрсетсем, хрен мэр боласың. Айт, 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 айта бер, айта бер. Айта бер, айта бер. Мен сен айтам, кеттім. Айта бер, айта бер, айта бер. Құтырған екен мынау. Қалана досыңның аты кім еді мынау? Чорт. Айшуақ па еді? Өзің чорт аузыңнан. Айшуақ, Айшуақ па, Айшуақ? Қаяқта Айшуақ досың? Сен де чемоларға келмейді ғой. Ай! Бля, достар не істе. Жынды ғой таза. Так, блин, достар, бір ауылға келіп пранк ұстап, тек нанды болып кетті ғой. Дейлиннің алды вообще жаман, қиын. Короче, Дейлин, қаяқтан ол? Дейлин. Қазір көресің, мен саған көрсетемін. Мэр болмайсың. Андай мэр болмай, келіп ауылды жапып тастаған емес. Достар, мынау мен өзімді қинап жіберейін деп жатыр ма, че-то? Қаяқтан ол? Достар, че-то алпасын мен қорға бастадым. Так, Рикош, Дейлинушка. Қалаға жетіп алайын бірінші сен деген. Тоқта, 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 көресің ба, қазір сені городской акиматтан бірінші мэрлықтан снять етемін да, потом серверге админкам қосып аламын да, от души қинаймын ба, көресің. Қайда, паутинаны ұстау керек, достар, бір бәле қылып. Түрменің түбінде шірітемін. Тоқта, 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 достар, мен сотталайын деп жатырмын. Тоқта, шын өзім қаталып қалдым паутинкаға. Көресің, мынаны тоқтату деген. Тұр, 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 тұр. Жібер. Дейлин, жынсың ба? Мен қор Ринко. Қоршы өтіп өттім. Мен Ринко, жынмын. Жас бала көріп тұрсың мен. Дейлин, мен ғой, қарасай. Ким, қарасай, қарасай, қарасай. Жетсай. Жоқ, қарасай сен. Аллаху акбар. Қарашы, Дейлин. Жыныма соттайтын несі, қарасай мен ғой, Ринко. Көресің? Соттайсың ба не сонда мені? Кім едің сен өйтіп мэр болып келіп? Шли заявщик емес шығарсың. Ауылымды жап. Бәрі реттеп беремін, ей, шли заявщик емес шығарсың. Керек емес маған. Заявщик, че там? Міне, как раз парағым бар, қазір ручка аламын жолдан. Кеттің ғой? Мен 10 жылға ма? Қой айналайын, қой айналайын. 10 жылға ма? Парағым бар уже. Достар, мынау че-то заявка жазайын деп жатыр, мен сотталып кетсем, сіздерге кім видео түсіреді? Короче, Дейлин, жаным әшейін болды пранк қой. Не болды тегі? Алдында да бір пранк жасап қойдым, ренжіп қалдыңдар. Мен ба сенің досыңмын, че там? Танымаймын мен сендей досты. Өлә саған. Мақұл онда өзі соттаймын, бір әлі істей бер. Кеттім мен, қашам. Қашан болғанда қаяққа қашасың? Сен мені алысқа қаша алмайсың берге. Ақыл өзің кешірмейсің. Сен адам құсап келіп тұрсам, бір пранк жасап қояйын деп едім. Тегі подписчиктерге. Оны да қоймадың. Кеттік, қазір шешеміз. Өзім ақ обезьянкамен тық жебем. Ойбайш, жүредік. Жүр, жүр, жүр. Қана, ауыл қаяқта? Судың астына батырып өлтірейінші мынаны. Өлә, мен мен Дейлин, қой, жынды ма? Достар, атып жатыр мен. Атпа. Дейлин, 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 бір қапым қалды, бір қапым қалды. Жөндеп алып өйтіп қалды. Жөндеймін, жөндеймін, жөндеймін. Братан, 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 жөндеймін, жөндеймін, жөндеймін. Болды, болды, болды. Бүгін ғана келіп едім, өйтіп қалса, жарып тастадым. Мазга. Косой, косой, косой. Эй! Так. Дейлин, болды, үйіңді реттеп берем, бәрін жылай бермеші. Болды, видеоны аяқтау керек болды. Жөнде. Так. Қаяқтамыз біз? Жүріп кеттік, жаяу барасың, жөндейсің. Ой, ё-моё, бір міне. Жоқ. Мынау қаяқ? Дейлин, мынаны қара, бір бәле тауып алдым. Сен басып жатырмай, ауылды полный жөндейсің. Болды, болды, жөндеймін, жөндеймін. Қотыр жолды өз қалтаңа шығарасың. Болды, болды, мен творческий бар ғой. Кетіп қарасаңдаршы, достар. Байқса үйінің бысын шығарып жүрмін, айшуақ жоқ кезде. Қайсы айшуақтың жоқ болғаны да дұрыс болды. Мә, мә, мә. Так, өзімді Дейлинге тіпі апарайын. Так, болды, мына жөндеп беремін, болды, болды, смело. Так, короче, мына жақта ремонт в общем бастаймыз. Жарым аяқ пранк істеуге болмай ма? Соны айтамын да, басым істемей қалды. Өзің ғой жынданып жүрген адамды. Бір пранк ұстайын деп едім тегі. Сен алданып қала ма десем, алданбадың ғой, өзімнен көр. Өзіңнен көр? Все, болды, жөндеп беремін бәрін. Видеоны аяқтайық, құрсын видео түсіріп жатырмын ғой подписчиктерге. Қасқа мына үйіме барайын сен, бұны да жап тастаған. Ауылдың бір үйінде тұр енді. Так, достар, короче, бүгінгі видеода осындай болды, достар. Менде уақыт жоқ та, үйін дұрыстау керек. Ё-моё, мына қарасаңдаршы, бытын шығарып жүрмін. Достар, короче, сіздермен бірге болған бұл менде Ринко және де Дейн. Давайте. Мә.